Дәл қазір Қазақстан Республикасы орталық сайлау комиссиясында арнайы брифинг басталды. Сөз кезегін спикерлерге беремін. Құрметті сайлаушылар және сайлау процесіне қатысушылар, облыстық республикалық маңызы бар қалалардың Астананың сайлау комиссиялары ұсынған деректерге сәйкес 2021 жылғы 10 қаңтардағы Нұрсұлтан уақытымен сағат 7-дегі жағдай бойынша 12 өңірде 8141 сайлау учаскесі дауыс беруге кірісті. Сондай-ақ 12 шет мемлекеттегі Қазақстан Республикасының өкілдіктері жанындағы 12 сайлау учаскелерінде дауыс беру басталды. Қазақстан Республикада барлығы 10060 сайлау учаскесі бар. Соның ішінде 66 сайлау учаскесі 53 елде шет мемлекеттердегі елдегі өкілдіктер жанында. Қазақстан Республикасындағы сайлау туралы конституциялық заң шеңберінде аумақтық сайлау комиссиялары қабылданған шешімдерге сәйкес 47 учаскелерінде дауыс беру таңғы сағат 6-да басталды. Уақыт белдеулерінің шекараларына сәйкес 5 өңірде Ақтөбе, Атырау, Батыс Қазақстан, Қызылорда және Маңғыстау облыстарында сайлау учаскелерінде дауыс беру сағат 7-де басталды. Яғни Нұрсұлтан уақытымен сағат 8-де жергілікті уақытты ескере отырып, бір сағаттан кейін брифингте сайлау учаскелерінде дауыс берудің басталғаны туралы ақпарат берілетін болады. Уважаемые избиратели и участники избирательного процесса, согласно данным, представленным областными городов республиканского значения, столицы избирательными комиссиями по состоянию на 7 часов времени Нур-Султана 10 января 2021 года в 12 регионах 8141 избирательных участков приступили к голосованию. Началось голосование на 12 избирательных участках при представительстве Республики Казахстан в 12 иностранных государствах. Всего в республике 10060 избирательных участков, в том числе при представительстве страны в иностранных государствах 66 избирательных участков в 53 странах. На 47 избирательных участках, согласно принятым решениям территориальных избирательных комиссий в рамках конституционного закона о выборах в Республике Казахстан, голосование началось в 6 часов утра. В соответствии с границами часовых поясов на избирательных участках 5 регионов Актюбинской, Атырауской, Западно-Казахстанской, Кызылординской и Мангистауской областей голосование начнется с 7 часов по местному времени, то есть 8 часов по времени Нур-Султана. Через час на брифинге будет представлена информация о начале голосования на избирательных участках с учетом местного времени.